сәлеметсіздер ме оқушылар, бүгін біз 674-ші есеп шығарамыз. Мында үш санның қосындысы, мысалы а қосу б қосу с, ол 324-ке тең. Бірінші сан қосындының 9-дан 4-іне тең. Сол кезде мына бірінші сан 324-тің 9-дан 4-іне тең десе, 324-ті көбейтеміз 9-дан 4-ке. Не істейміз? 324 көбейту 4 бөлінген 9 дейміз. Одан кейін қысқартамыз. 324-ті 9-ға бөлсе шығады 36, 9-ты 9-ға бөлсе 1. Енді 36-ны 4-ке көбейтеміз, шығады 144. Сол кезде бірінші сан 144-ке тең, ал екінші сан 6-тан 1-іне тең дейді. Онда Б тең 324 көбейту 6-дан 1 дейміз. 324 көбейту 1 бөлінген 6 шығады. Енді осыны қысқартамыз. Мына жерде 54-ке тең, мында 1-ге тең. Сол кезде шығады 54. 54-ке 1-ді көбейтеміз, бөлеміз 1-ді, 54 шығады. Енді бізге 3-ші санды табыңдар дегенде, осы 324-тен азайтамыз, екеуін қосып. Сол кезде бізде 3-ші сан шығады. Е? Шығады 126. Енді үшеуін қосып тексеруге болады. 144-ке қосасың 54-ті, қосасың 126-ны. Сөзде 324 шығу керек. Мынау бірінші сан болады, мынау екінші сан болады, е, мынау үшінші сан болады.